Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі тақырып жай бөлшектерді қосу және азайту. Мынадай фигура берілсін. 12 бөлікке бөлінген 12 бөліктің 7 бөлігі сары түске боялған. Ал 12 бөліктің 3 бөлігі жасыл түске боялған. Оны былай жазамыз. Мына фигураның 12 бөліктің 10 бөлігі боялған, иә? Ол былайынан жазылады. 12-ден 10 деп. 7 бөлігі сары түске, 3 бөлігі жасыл түске. Мінекей. 12-ден 7 қосылған 12-ден 3 тең болады 12-ден 10-ға. Мінекей. Мына екеуін қостық, сол кезде мынау шықты. Бұл дегеніміз мына фигураның боялған бөліктері. Бұл боялған бөлікті мінекей шығару үшін жасыл бөлігінің және сары бөліктерінің боялған бөліктерін қостық, сол кезде барлық боялған бөлігі шықты. Сонда осы жерден жай бөлшектерді қосу кезінде қалай болатын ережесін айтайық. Мінекей, егер бөлімдері бірдей болса, алымдары 7 мен 3-ті қоссақ 10 шығады, бөлімі өзгеріссіз қалады. Оны әріптердің көмегімен ережесін жазсақ, мысалы, С-дан А қосылған С-дан В, мінекей бөлімдері бірдей, онда тең болады, бөлімі сол күйі қалады С болып, ал алымдары қосылады А қосылған В. Мысалы көрсетейін, бөлімдерін бірдей қылып алайық. Мысалы 5-тен 3 қосылған 5-тен 1 тең болады. 5-тен алымдарын қосамыз, 3 пен 1-ді 4 болады. Тағы бір мысал шығарып көрсетейін. Мысалы 14-тен 3 қосылған 14-тен 4 болсын. Бөлімдері бірдей, онда алымдарын қосамыз. Бөлімі сол күйі қалады, 14 болып. Алымында 3 пен 4-ті қосса 7 болады. Арай тең болады. 7 мен 14 7-ге қысқарады, иә? 7 бөлінген 7 бөлімінде 14 бөлінген 7 тең болады 2-ден 1-ге. Келесі бөлшектерді азайту. Суретке қараймыз. Мінекей, 8 бөлікке бөлінген фигураның 5-і боялған. Ол жерден 8-ден 3 бөлігін алып тастаса, 3 боялған жерін алып тастаса, 8-ден 2 қалады. Мінекей, оны былай жазайық. 8-ден 5 азайтылған 8-ден 3 тең болады 8-ден 2-ге. Бұл жерде де бөлімдері бірдей, алымдарын алып тастаймыз. 5-ден 3-ті азайтсақ 2 шығады. Бөлімі сол күйі қалады. Оны әріптердің көмегімен жазсақ, мысалы С-дан А азайтылған С-дан В тең болады, бөлімі өзгеріссіз қалады. Алымында А азайтылған В болады. Осыны жазып алыңдар. Мысал көрсетейін. 20-дан 7 азайтылған 20-дан 3. Бөлімдері бірдей, бөлімін жазып қоямыз. Алымдарын азайтамыз. 7 азайтылған 3. Сонда 20-дан 4 шығады. 20 мен 4 қысқарады 4-ке. Алымында бөлімінде 4-ке бөліп жіберсе болады. Онда 5-тен 1 шығады. 20-дан 7-ден 20-дан 3-ті азайтса, 5-тен 1 шығады екен. Ал енді бөлімдері әртүрлі жай бөлшектерді қосуды көрсетейін. 8-ден 3 қосылған 5-тен 4-ті шығару үшін оларды ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімге келтіруді еске түсірсек, мына бөлімдерін ең кіші ортақ еселігін табатын едік. 8 бен 5 өзара жайсандығы болғандықтан ең кіші ортақ еселігі екеуінің көбейтіндісі 40-қа тең. Яғни мұнда бөлімін 40-қа келтіру үшін 5-тен көбейтеміз, алымын бөлімін алымында 8-ден көбейтеміз. Сонда бірінші бөлшегіміз 40-тан 15 шықты. Қосылған келесі 40-тан 32 шықты. Енді бөлімдері бірдей болды. Бөлімін жазып қоямыз. Алымын қосамыз. 15 қосылған 32. 47 шығады. Бұл бұрыс бөлшегі, алымы 47, бөлімі 40-тан үлкен. Онда аралас санға айналдыру керек. 1 бүтін 40-тан 7 шығады.
Енді азайтуға мысал келтірейін. 10-нан 9 азайтылған 15-тен 1 болсын. Бөлімдері әртүрлі. Ортақ бөлімге келтіреміз. 15 пен 10-ның ең кіші ортақ еселігі 30-ға тең. Бөлімдерін 30-ға келтіреміз. Мында 3-тен береміз, мында 2-ден береміз. Мында бірінші бөлшегіміз 10-нан 9 алма мен бөлімін 3-ке көбейтсек, бөлімі 30, алымы 27 болады. Азайтылған 15-тен 1-дің алма бөлімін 2-ке көбейтсек, 30-дан 2 болады. Енді бөлімдері теңесті, мында азайта аламыз. Бөлімі 30 өзгермей қалады, алымында 27 азайтылған 2, 25 болады. Бұл жерде 25 мен 30 5-ке қысқарады. 5-ке бөліп жіберсек алма мен бөлімін. Бөлімінде 6 қалады. Алымында 5 қалады. 6-тан 5 шықты. Сонда 10-нан 9 азайтылған 15-тен 1 тең болады 6-тан 5 екен. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.